Аймақта жылдың алғашқы үшемі дүниеге келді. 13 сәуір күні Жаңақорған ауданының тұрғыны Камила Шайжанова үшем босанды. Үшеуі де қыз бала. Бірі 1760, екіншісі 1950, үшіншісі 1974 грамм салмақта туылған. Уақытынан ерте босанған ана мен сәбилердің өмірін аман сақтап қалуда облыстық перинаталдық орталық дәрігерлерінің еңбегі зор. Бүгінде ана мен үшемнің жағдайы жақсы. Мамандардың айтуынша, олар бірер күнде шаңырақ. Ағына оралады.